көкпар сүйір қауым. Алдарыңызда қос команда, олар ине көршілес Жамбыл облысына келіп отырған Жамбыл ауданы құрама командасы мен Тұран ауданы құрама командаларының арасындағы тартысты ойынның куәсі боламыз. Біз әрине қонағын сыйлаған ел болғандықтан бірінші қонақтарды таныстырып өткенді жөн көреміз. Жамбыл ауданы құрама командасы мына номер сапында өнер көрсетті. Бұл құрметті көрермендер, бірінші нөмірде Дүйсенбеев Манарбек Шабандоз, екінші нөмірде Асыл Елдос, үшінші нөмірде Әзімбай Бақытжан, төртінші нөмірде Мәлімбай Ернат, бесінші нөмірде Көбей Ермек, алтыншы нөмірде Батырбеков Дулат, жетінші нөмірде Байтуриев Ұлан, сегізінші нөмірде Сейітбек Темірлан, тоғызыншы нөмірде Рәт Бекзат, оныншы нөмірде Әліпбаев Мантымақ, он бірінші нөмірде Шырынбаев Бағлан, он екінші нөмірде Тұрғанбек Құрманбек. Команда жетекшісі Ахметов Шыңғыс, команда жаттықтырушысы Момынов Нұрдәулет. Тұран ауданы құрама командасы мына нөмір сапында өнер көрсетті. Құрметті көрермендер, бірінші нөмірде Айтбаев Темірхан бастаған, екінші нөмірде Орбарбаев Асқар, үшінші нөмірде Айтан Әулет, төртінші нөмірде Жалқап Елдар, бесінші нөмірде Аманжол Нұрдәулет, алтыншы нөмірде Жолдымай Дархан, жетінші нөмірде Сәрсенбай Айбарыс, сегізінші нөмірде Ақжігітов Әли, тоғызыншы нөмірде Сапаров Әбілхайыр, оныншы нөмірде Сәмет Нұрбек, он бірінші нөмірде Мүсілхан Рахымжан, он екінші нөмірде Нұрмұханұлы Талғат. Команда жетекшісі Қыпшақбаев, команда жаттықтырушысы Айтбаев Темірхан, ортадағы төреші Қапчанов Арслан Астана қаласы, қапталдағы төреші Әттие білімші Түркістан облысы Әлиев Жасұлан, Павлодар облысы Турашин Арман, шығыс Қазақстан облысы. Қоя тұрамыз, қазір алаң жіберді, қоя тұрайық. Алаңның арқыметінде артық адам тұрмас. Құрметті, сіздерден өтінішіне балдар қалыптастық, шығыны ойын басталмайды, олай болатын болса. Полиция бар ма? Арқыны жіберейік, бірі екі балдарды, пайда балдарды. Сіздер артық екі адам тұрсыздар, тағыны артында, бірі артында екі адам тұрсыздар, алаңның арқыметінде. Жамбыл ауданының артында, бірі көріп тұрсыздар, төрт адам тұрсыздар. Құраныңыз кеттер ғой. Құраны жігіттері. Құрметті, сіздерді түсінеміз, екі адам қалсын, болды, басқа адам қалмасын, шығып кетіп сіздер шыққанша күтіп тұрамыз енді осы жерде. Ертерек шығып кетейік, ертерек, алаңы ертерек шығып кетейік, сіздерді шығып кеткендерше тұрамыз осы жерде. Жүгір. Қос командаға сәттілік, серіктеріңіз болсын деп алаңға шақыратып аламыз. Қол соғып көшеметтеп отырайық қос команданы, құрметті. Әліпбаев, Мантымақ Шабандоз, жерден серкені көтерді.
Ağızı takımında Sirke Kökat benim öz peresine karay asıkmay aptıkmay ara jatkan ıntımaklı görümlendir kürmetli görümlendir Halep Bayım ıntımak şavandız ol bana Kökat'ı arı bir toktatıp bir iş verip bir ağızlık ben ağızıp meresine karay arkan tuzda herenin basınlarının karmalısı dikenliğin görümlendizler Samet Örmek Şavandır şansımın o sorayla yedi ıntımaklı'nın takımındaki sevki elinde bana şabuğa arayıp arayacakkan ıntımaklı görümlendizler kürmetli görümlendir herenin basınlarının karmalısı bu herene salın doldu soyunan etti kendine bir ürününün üstüne koygan daygılık bunu herenin üstüne koyup etken ıntımak şavandozunu görmezler kürmetli görmezler Halep Bayım ıntımak şavandoz oyunun alkışkı kezeminin ikinci minutunda isim aşı otlandı gördüğünüzde kürmetli görmezler isim 1-0 Şampıl Ağdanı kurama komandası ise başta. 7 türüşünün bilgisinden keyin kaytalap ortağamını tavdan süsken bir kütli olup şiili güp şavuk bile jatkan çavandızlardı gördüğünüzde kürmetli görürmendir. Şerdeki jatkan serkeneli balığa tiyiz. O sorayda şanlıdık oyuncular çiğirden sirkeni alıp mına ustağın bulundu siraktan bırak çiğirden her sirke kutuyurmedi kürmetli kürmetler. Hani de sirke şiirde canlar. Yeğende bana şanlı oldanın oyuncu ustağın dostu sirke oyun alan sırtına şıkmetli kürmetli kürmetler. Dulat çabanlı şiirde sirke kutuyurum olan bulundu. Dola diğerleri sirken apartasayım diğerleri. Bana hürmetli körörmenler ortada çekmeyecek Jabılkan Yıldar Şabatoz ben Şanılmasak Temirlan Şabatoz bolu mümkün sebebi Kökat'tı ünemi tizginleyen Temirlan Şabatoz togul mana Şanılmaqız kürmetli körmendir Siyitbek Temirlan astındagı Saygülük Sayan atlı Saygülük keşegi Ересектер арасында Қазақстан Республикасы 23-ші чемпионатында жекпе-жек ойындарында өте бір керемет өнер көрсеткен шабандозды көрген болатынбыз. Ол тұста мына жарқын Елдар шабандоз жерден серкені көтеріп алып тақымына басқан болатын жамбылдық ойыншы 8-ші нөмірдегі әлі де серке жерде қалды құрметті көрермендер қарасаңыз Şırınbay Bağlan Şavandoz Şerde bana serkeni kuteri alıp Bul bağlan bana Kaytalap torat benim Toplu jarıp Ötemirli gelip ettiği kılıp Bana şavulga şırıp bana jatkan Şırınbay Bağlan Şavandoz'u görüp oturmuz Kürmetli körülmendir Temirkan Aytbayım Jamsıkan tuzda Bırak Kaptal tuzda Kağımcı verip Korkansı tükşetken Jambılıklar aparıp Salımda Salgandı gördü, kürbetli görüntüler. Oyunun 5-ci minutunda esepti 2-ge jetkizgen Şırınbayım Bağlan Şavandoz. Esep 2-de 0. Şampıl Ağdanı kurama komandası alda gele jatkandı gördüğünüzde kürbetli görüntüler. Törüşlü bilgisi verilgen saat Kaytalap bana tıpak yerden ustalan bulatın bırak sevkeni 12. nömerde tamdan ustalan yedi bırak kuyter almayı kaldı bırak
кесим. Тартып алган жамбылдыктарды көрдүңүздөр, урматтуу көрөрмендер. Бул жер мына ептилик менен шапшаңдыкты талап эткен оюн болгондуктан, жерден силкеп устаган куста барынча катыраак аракетти жасауга тиес. Кайталап мына Темирлан Шабандоз көтөрүп алып такымына силкенип басканды көрдүңүздөр, урматтуу көрөрмендер. Сейтбеков Темирлан Шабандоз серке оюн алан сыртына чыгып кетти. Ортодо оюн кайталап, жекпе-жек түрдө жалгасын табат болот. Ордада жекпе-жек Шалкан Елдар Шабандоз менен кайталап мына Сейитбек Темирлан Шабандоз арасындагы жекпе-жек. Бул эми Темирлан Шабандоз жекпе-жекте мына саянатты сай күлүк менен үнөмү көзгө түшүп жүргөндүгүн өздөрүңүз билесиздер. Бул Шабандоздун өтө бир керемет тактикасы килен солакай еңкейип жерден силкенип алатындыгын биз әрине көрүп жүргөн болатынбыз. Мына әдеттегидей кайталап мына сол жагына карай түшкөн Темирланды көрүп жатсыздар. Бирок олан кайда мына бир эңкейип жерден көтөрүп алган Темирланды көрдүк. Урматтуу көрөрмендер, саянатты сай күрөктүн тизгинде топтон озуп жеке дагы мареси карай шаап барган Темирлан бул жолу салым эсепке алынбады. Урматтуу көрөрмендер, кыша айтканбыз мына силкенин калы тийгендин өзүндө да ал эле эсепке алынбайтын болду. Сондуктан да осы жолку шабуулу сатсыз болду. Темирландын эсеп эле де 2-0. Жамбыл ауданынын курама командасынын мерейи үстөм болуп жатканды көрүп жатсыздар. Ортодо жаппай доода мүлкөт чеңберге алып келип тасталганан кийинки жерде сен түрү мен атайын деп нагыз тилекти жүрөктүү ер азаматтарыбыз төрт туяк тең баскан тулкарга мынып килең кадимги бир сумкандай болуп жерде шүйлүгүп силкени көтөрүп алууга тырысып погода. Бирок дегенмен де жан жагынан келип каптал тустан кагып жаткан оюнчуларды көрүп жатсыздар. Урматтуу көрөрмендер, серке эле де жерде жатыр. Бир минуттан артык жерден серке көтөрүлбөйтүн болсо ортодо оюн жекпе-жек түрдө жалгасын табатын болот. 40-тан ашкан Кошкар Шабандоз комурдун ичинен өзү кийип алганды көрдүңүздөр. Урматтуу көрөрмендер, караңыздарчы мына Эмирхан Айтбаев комурдун ичинен серкени кадимги 25-30 жашар балдардын арасынан каскайып туруп кыркында кылычтай болуп жерден серкени илип алган эди. Бирок шабылып жүрүп мына жамбылдыктар Эмирхан Айтбаевди оюн алаанын сыртына чыгарып жиберди. Урматтуу көрөрмендер, ортодо оюн жекпе-жек түрдө жалгасын табатын болду. Оюндун 10-чу минутунда келип жеттик. Эсеп 2-0. Жамбыл ауданы курама командасынын мерейи үстөм болууда. Урматтуу көрөрмендер, Шалкап Елдар Шабандоз көтөрүп алып солакайланып такымга басып өз мэресинен мына терис карай шаап осу тұста оюнчулар командаластары бир-бир карсылас команданын оюнчуларынын корголосту устап алып
Жамбылда қойымшылар шан жағынан келіп қайталап қорғансын күшейдіп, елдар шабандозды ойынан сырма шығарып жібергенді көрмеңіздер, құрметті көрермендер. Осы одақтың тоғыз дүркін чемпионы болған атақты Шымырбай ақсақалдың немересі екен деген біз айтып өтеміз бір елдар шабандоздың. Енді құрметті жанкүйерлер, қарап отырсақ біраздарымыз манағы қарқыннан сәл төмендеп қалған секілдіміз. Енді бір өздеріңізге тағы да бір жігер сыйлағанды жөн көріп жатырмыз. Мынау құрметті көрермендер, болар баланың бетін бақпай белін бұл елге сыйлы ағаңның алдынан кеспе жолын қу дейтін болса, осы жерде одақтың тоғыз дүркін чемпионы болған ақсақал атамыз бір көкпардың нағыз жүрегін шағып майын ішкен десек те болады. Осы көкпардың дамуына үлкен сүбелі үлес қосып жүрген Әлхан Дауылбайды атамыз осы жерде екендігін айтып өтеміз. Кеше көрдіңіздер қандай жанкүйер болып жатқанын құрметті көрермендер, қандай бір командасына қолдау көрсеткенді көрдіңіздер. Енді осындай асыл азаматтарымызға, асылдай мына аналарымызға игі қол соғып қошемет тұрмасқа бір қошеметті қояқ шығыры әттемесін көкке көтеріп, және де жеті дүркін чемпион болған көкпардан Шымырбай ақсақалына осы жерге келгендігіміз өздеріңізге тағы да тілге тиек етіп отырамыз құрметті барша көрерменді. Енді осындай асыл азаматтарымыз бар болсын, бар болсын деп тілейміз ау. Ортада жекпе жек, темірлан шабандоз қайталап көтеріп алды серкені. Бірақ бағлан шабандоз
aparıp kakkaka karamastan oyunun 17. minutunda esepti eselip 3-ке жеткізген Шырынбаев Бағлан Шавандоз. Есеп 3-0. Осы ойында 2 салым иесі атанған Шырынбаев Бағлан Шавандоз, құрметті көрермендер. Ama
сыртына шығып кетті. Ортада ойын жекпе-жек бірден жалғасын табатын болады. Қайталап мені көтеріп алып, тақымына апар, басып алып, мәресі апарып бастаған тұста, бұл әрине салым болмады, құрметті көрермендер. Ортада жаппай дода, шығару
оңай шаруа емес. Сондықтан да осындай асыл азаматтарымыздың үш командасына да қолдау көрсетіп, бір мерейін үстем етіп қойып, құрметті көрермендер, бар болсаңыздар, мына осындай азаматтың еңбегін еліп, бір қошеметтеп қойсаңыздар, мына артықтық емес сірә. Әрине ойын жалғасын табуда жамбылдық ойыншылардың тақымында серке 12-ші нөмірдегі Тұрғанбек Құрманбек шабандоздың тақымында серке, солақай басқан Құрманбек Тұрғанбек шабандоздың тақымындағы серкені көріп тұрсыздар, құрметті көрермендер. Темірхан Айтбаев, Қошқар шабандоз міне Құрманбек менен кермеде жүргенді көрдіңіздер. Осы орайда серке ойын алаңы сыртына шығып кетті. Қошқар қошқарлығыңды міне қараңыздаршы. Ақымындағы серкені төреші бар ғой, төреші қасында тұр ғой. Артып міне ойын алаңы сыртына шығарып жіберді, құрметті көрермендер. Жедел жәрдем, жедел жәрдем автокөлік барсаңыздар, жедел жәрдем қызметкерлері. Жамбыл ауданы 2-ші нөмірдегі асыл елдос ойыншы ереже бұзған үшін 2 минуттық айып алаңына тұрғызылатын болады. Әлемші төреші, жедел жәрдем қызметкерлеріне барсаңыз, әлемші. Мініп кетті уже, мініп кетті атқа. Қамбар, қамбар, Нахош Мырза, Тұран Саса, 100 доллар дейді. Нахош, Нахош, 100 доллар. Тұран Саса, айтшы, айтшы. Звандап атыр. Уақытты бергеннен кейінгі жерде ғана уақыттарыңыз алынады. Екеуіңіздің де уақыттарыңыз бірдей алынатын болады. Себебі бағаны беріп бізде уақыт тоқтап тұрғандығын біз өздеріңізге айтып өтеміз. Енді Тұран ауданы құрама командасының ойыншыларының тақымына серкені басып беретін болады. Төрешінің белгісі берілген сәт, қос командада үш ойыншыдан ойын өрнек көрсетіп жатыр. Қос айбалаңдағы ойыншыларға 2 минуттан айбалаңға тұрғызуға қойылған болады. Үшінші нөмірдегі Айдан Дәулет Жаландоз тақымына серкені басқан тұста, серке ойын алаңының сыртына шығып кетті, құрметті көрермендер. Ордада ойын жекпе-жек түрде жалғасын табатын болады, құрметті көрермендер. Қайталап Сейітбеков Темірхан шабандоз бен Жарылқап Елдар шабандоздың арасындағы жекпе-жек. Темірхан шабандоз міне көкат пен көлденеңнен міне басып алып мәреге қарай шабуылға шығып бара жатқанды көрдіңіздер, құрметті көрермендер. Серке ойын алаңының сыртына шығып кетті. Ортада ойын жекпе-жек түрде жалғасын табатын болады.
Айып алаңындағы ойыншылар ойынға қосылуға рұқсат, екеуімізге де. Ортада жекпе-жек. Қайталап Жарқап Елдар Шабандоз менен Сейітбек Темірлан Шабандоздың арасындағы жекпе-жек. Жарқап Елдар Шабандоз жерден серкенің сирағын ұстап көтерген тұста серке жерге түсіп қалған болатын. Серке әлі де жерде жатыр, құрметті көрермендер. Ойынның 12-ші минутына да келіп жеттік. Серке жерде қалды. Әліпбаев ынтымақ шабандоз шауып келіп міне еңкейіп атты жорғалатып келіп еңкейіп кеткенді көрдіңіздер. Міне көк ат пенен Асықбай атты жорғалатып келіп еңкейіп алып ынтымақ шабандоз тобырдың ішінде тоқтатып ары өтіп ері өтіп апарып салымда салғанды көрдіңіздер. Ойынның екінші кезеңінің 13-ші минутында есепті алдыға жеткізген Әліпбаев ынтымақ шабандоз осы ойында үш салымның иесі атанды, құрметті көрермендер. Әліпбаев ынтымақ шабандоз есеп 6-0. Жамбыл ауданы құрама командасының мерейі үстем болуда. Шабандоз, құрметті көрермендер, осы ойында 4
есі атанып отқаны көрдіңіздер. Есеп 8-0. Жамбыл ауданы құрама командасының мерейі үстем болуына құрметті көрермендер. Тұран ауданы құрама командалар әрбір салған салымына Жандос дейтін азаматтан 50 мың теңге салымдар келіп түсіп отқандығын айтып өтеміз. Тұран ауданы ойыншылары салым салса, Жандос мырзадан 50 мың теңгеден салымдар келіп түсіп жатыр әр салымына. Төртінші нөмірдегі Мәлімбай Ернат Жавандос ойынның 17-ші минутында 9-ші салымды салып отқанды көрдіңіздер. Есеп 9-0. Жамбыл ауданы құрама командасының мерейі үстем болуына құрметті көрермендер. Ойынның 17-ші минуты өтуде. Есеп 9-0. Жамбыл ауданы құрама командасының мерейі үстем болуына. Спортшы жылдамдатамыз. Спортшы жылдамдатамыз, айтпесе ескерту алып қаласыздар, ертерек жылдамдатамыз. Келесі ойын өрнегі көрсетін Абай ауданы құрама командасы мен Жамбыл облысынан келген Тұрар Рысқұлов ауданы құрама командалар дайын болып тұрсаңыздар. Қайталап Әліпбаев Антымақ Шабандоздың тақымында Серке, өз командаласы Құрманбекке аузын жібергенді көрдіңіздер. Бұны Тұрғанбек Құрманбектің тақымында Серке. Бұл Жавандоз апарып тастаған болатын, бұл әрине салым болды. Ойынның 19-ші минутында 10-ші салымды салып отырған Жамбыл ауданының ойыншысы Тұрғанбек Құрманбек. Есеп 10-0. Жамбыл ауданы құрама командасының мерейі үстем болуына құрметті көрермендер. Соңғы секундтар, соңғы сәттер өтуде. Серке ойын алаңының сыртына шығып кетті. Шенемірде Жарылқап Елдар Шабандоздың тақымында Серке. Ойынның соңғы секундтары өтуде. Бұл соңғы сәттерде атының басы ашылып шыққанда бұл салып салып үлгере алар мекен. Құрметті көрермендер, құрметті жанкүйерлер, уақыт өлеші.